Келеферденіз қымбатты көрермен, Ұлттық арна таң шолпан бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Күні кеше мемлекет басшысы халыққа кезекті жолдауын жариялады. Жолдауда ел экономикасын арттыруға да ерекше басымдық беріп, саладағы негізгі мәселелерді атап кетті. Сондай-ақ бизнесті қолдау, транзиттік әлеуетті арттырып, ауыл шаруашылығы саласын дамытуға тапсырма берді. Бүгін міне біздің студиямызға аталған жолдаудың маңыз жайында сұхбат беру үшін арнайы мейманымыз келіп отыр. Нұрлыбек Ожаев мырза, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Қош келдіңіз. Рахмет, қайырлы таң, ардағыным және көрермен қауым. Шынында да кешегі ел басшысының жасаған жолдауы өзіндік үлкен рөлі бар. Мынау биліктің трансформациясы кезінде халықтың қазіргі күні кеше біздер іссапардан келгенбіз өңірден. Сонда ел ішіндегі айтылып жатырған әртүрлі мәселелердің төңірегіндегі тоғысқан барлық осы жылдар бойы жинақталған әлеуметтік экономикалық қоғамдық саяси дамуындағы еліміздің өзекті мәселелерінің төңірегінде ол кісінің жаңағы осы жолдау арқылы жүйелі көзқарасын көрдік. Енді бұл тұрғыдан біздер ең бірінші айтуымыз керек, елдегі жасалып жатырған саяси реформаның негізгі мақсаты, енді елдің арасында айтады, күні кеше референдум өткіздік, ата заңымызға әртүрлі өзгертулер мен толықтырулар енгіздік деген мақсатта бұл не береді деген, бұның жалғасы қандай жаңа қадамдарға барады деген. Міне кешегі жолдау осы саяси реформаның басты қадамдарының бірі десек артық айтқандық емес. Саяси реформаның негізгі мақсаты біздің президентіміздің өзінің қайғай жолдауында да, қайғай мына халыққа сөйлеген сөзінде де сызып айтып отырған нәрсесі, бұл әлеуметтік жаңағы экономикалық жағынан әлеуетті көтеру болса, тұрғындардың әлеуметтік жаңағы ортасын, олардың жаңағы деңгейін мейлінше жаңа жақсарту. Міне осы төңіректе бес негізгі бағыттарды қадап-қадап айтты. Оның ішінде жаңағы болашақ біздің экономиканың жүйесі туралы айтты. Екінші, мынау экономикадағы нақты секторларды дамытудың төңірегінде өзінің бағыттарын, міндеттерін қойды. Үшінші мәселе мынау стратегиялық инвестицияның төңірегіндегі әлі де ауқымын кеңейту, келе жақ жаңағы инвестицияға жасалатын жағдайлардың төңірегінде. Төртінші мәселе мынау қайта жаңғырту, мына мемлекеттік басқару жүйесіндегі қайта жаңғырту мәселесі. Міне осы төңіректе үлкен былайша айтқанда алдымыздағы саяси электоралдық жаңа науқанның мерзімдерін шегелеп айтты. Енді Нұрбек мырза, өзіңіз айтып отырсыз, осы кеше қамтылған дүниенің барлығын біршама енді сандардың артқанын байқап отырмыз. Енді біз фактімен жұмыс істейтін, фактіге бірінші орында қарайтын енді кез келген тұрғын, қарап отырған көрермен, яғни санның азайып не артқанына байланысты өзінің эмоциясын білдіріп отырады ғой. Кешегі енді жолдауға қатысты осы бір сандардың артқанына қарап, біз шынымен бір әділетті Қазақстанға нақты бір қадам басты деп айта аламыз ба? Толыққанды бір осы бір тіркестің орын алып жатқан. Енді бұл жерде тек осы жолдаудың төңірегіндегі міндеттермен біз шектелмеуіміз керек. Бұл жерде президентіміз жаңағы саяси реформаның кешегі референдумнан кейінгі біздің осы жуық арада алар бағыттарымызды, атқаруға тиісті жұмыстарымызды, міндеттерімізді алға қойып отыр. Ол төңіректе енді жалпы осымен барлық жаңағы болашақ Қазақстанның құрылымы осымен бітті деп айтуға болмайды. Бұл әрі жалғасын таба береді. Мына осы қадамнан кейін тағы да өзінің даму сатыларына біз көшетін боламыз. Енді жаңа айтып кетті ғой, президент өзі үлгі
көрсету арқылы, мысалы, президенттік кезекті келесі сайлау 24 жылға белгіленген болса, парламент мәжілісінің сосын барлық деңгейдегі мәслихаттардың депутаттарын сайлау ол 25 жылға белгіленген болатын. Соны жаңағы кешегі конституцияға енгізілген 33% өзгерістер мен толықтырулар жасалған конституцияның толыққанды жұмыс жасау үшін міне жаңағы әр еліміздің билік тармақтарындағы өзгерістерден бастау керектігіне өзі бастап биылғы жылы кезектен тыс президент сайлауын өткізу жөнінде ұсыныс білдірді. А келесі жылы парламент мәжілісі мен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарын сайлауын белгілеуді ұсынып отыр. Бұл жерде кешегі әлеуметтік желілер болсын, бұқаралық ақпарат құралдарында әртүрлі сарапшылар мен қоғам белсенділерінің арасында да әртүрлі пікірлер айтылып қалып жатыр. Мына президенттік сайлаудың төңірегінде мен айтар едім, ол жерде нақты әңгіме ол кісі осы мен қатар жаңағы бір мерзімдік 7 жылға президент сайлау жөнінде де өзінің жобасын ұсынды. Ел басына келген адам 7 жылдың ішінде барлық өзінің жасай алатын реформасында, жобаларында енгізетіні не осы мерзім жеткілікті екенін көрсетті. Содан кейін жаңағы кейбір оқырмандар мен тыңдармандардың арасында жаңағы сонда 7 жылға сайлана ма деген сондай сұрақтар туындап жатты. Олай емес. Бұл жерде президентіміз қазіргі қалыптасқан заңдылық жүйесінде екінші рет сайлану құқығын пайдалану арқылы келесі 5 жыл мерзімге жаңағы сайланудың өзінің алық шартын жасады. Болашақ егерде кезектен тыс президент сайлауы тағайындалған жағдайда ол өзінің кандидатурасын ұсынатындығында айтып кетті нақтылап. Бұл осымен шектеліп, ар жағындағы сайлау біткеннен кейін жаңағы норманы бір мерзімдік 7 жылға сайлану нормасын ол кісі жалпы халықтың талқысына салып отыр. Одан кейін жаңағы парламент мәжілісінің барлық деңгейдегі депутаттар жаңа саяси партияларға кешегі конституциядан туындаған нормаларға сәйкес біздің өзі қол астымызға заң жобалар түсіп жатыр. Сайлау туралы, саяси партиялар туралы соның ішінде көптеген жеңілдіктер бар. Сол саяси партиялардың жаңағы бұрынғыдай күрделі емес, қазір жаңағы қарапайым процедуралар қалыптасып тіркелуіне мүмкіндік жасалып отыр. Міне осы саяси партиялардың өкілдері арқылы жаңағы мәслихаттардың корпусы мен мәжіліс корпусы қалыптасады. Сол қалыптасқаннан кейін жаңағы мәжіліс депутаттарының сайлауынан кейін жаңа үкімет, жаңағы ұтқан жая болмаса көп дауыс жинаған саяси партия өзінің ұсынысымен жаңа үкімет мүшелерін қалыптастыруға жұмыс жасайтын келесі этапында өз сөзінде меңзеп кетті. Енді Нұрбек мырза, оның барлығы кешегі президент жолдауында жалпы елбасының айтып кеткен тетіктері барлығы осы бір мәселелерін халық барлығы көріп отыр, біліп отыр. Бірақ халықтың көкейіндегі өздеріне көбінесе қатысты өзінің әлеуметтік мәселесі, нақты өзінің отбасына, баласына, жанұясына қатысуынер көбірек мазалайды деген ойдамын. Енді бұл жерде мысалы зейнетке шығу жасында айтып кетуге болады, одан бөлек 18 жасқа дейін балалардың қор жинауы туралы айтып кетуге болады, иә, 3000 ақш доллар қателеспесем. Одан кейін тағы да 1,5 жылға дейін, яғни енді ата-аналар да әзілдеп жатыр, аналар әсер бұған бұны білген кезде басқаша қимылдайтын едік қой деген сияқты енді түрлі пікірлер жазылып жатыр ғой. Осы ретте сіздің пікіріңізді жеке біле кетсек, біз осы бір яғни аталып кеткен дүниенің барлығын бұл өте дұрыс позитивтік жаңағы тұрғыда айтып жатсыз. Шынында да бұл жолдаудан кейін менің де бойымда үлкен болашаққа деген сенім пайда болды. Ол әрине жаңағы президентіміздің өзінің жаңағы президент болғалы айтып келе жатырған, қойып келе жатырған мақсаттарына біртіндеп келе жатқанымыздың көрінісін көріп отырмыз. Оның айтқаны
негізгі мақсаты мына азаматтардың күріш жағын көбейтуіміз керек. Оны көбейту үшін өзіміздің ортақ қазынамызда жаңағы әртүрлі қаржылардың көздерінен жаңағы көбейту тетіктерін қалыптастыруымыз керек деді. Міне кешегі барып отырған 60 мың теңгеден төменгі жаңағы 70 мың теңгеге дейін. 70 мың теңгеге дейін сол сияқты жаңа 1,5 жылға дейін баламен отырған әйелдер, аналарымыздың жаңа несін көбейту, я болмаса кешегі әйелдеріміздің, қыздарымыздың жаңағы 61 жасқа дейінгі зейнет жасын төмендету, осының барлығы ел арасында көптен айтылып келе жатқан өздерінің өтініш, жаңа шағымдары болатын, осының барлығына кеше нақты нүктесін қойды. Бұл нені көрсетеді? Бұл жаңағы президент өзінің жаңағы жасап отырған реформасының алғашқы уже жемістерін, жетістіктерін беріп отыр деген сөз. Міне жаңағы елге беріп отырған жағдайлары, кіріс көздерінің көбеюі арқылы жасалатыны белгілі ғой. Міне осы кірістердің мемлекетте табылып жатқандығын көріп отырмыз. Иә, енді бұл кірістердің, бұл өсу процесінің нүкте болып қалғанымыз қаламаймыз. Көрермендер де халықта қаламайды. Бұл өсім көбейе берсін, ұлғая берсін. Енді сіздің ойыңызша, жеке өзіңіз пікіріңіз, мысалы толыққанды біздің елде жаңа айтып кеттік қой, 70 мың теңге деп, мысалы ең төменгі жалақы. Иә. Қанша болу тиіс? Ол егер де 70 әзірге біздің қаржы мүмкіндігіміз осыған әкеліп отыр. Ол шынын айту керек, күні кешеге дейін әйелдеріміздің қойған өтініштерін зейнет жасын 58-ге дейін түсірсе қалай болады деген сұрақтарды біздер аманаттардан арқалап келгенбіз парламентке. Міне осы төңіректе міне алғы нелердің қадамдардың жасалғанының өзі әрине көңіл қуантады. Оның ішінде мына биылғы балалар жылына байланысты тұспа-тұс келіп жатырған кешегі игі үлкен маңызды бастама, жаңа сіз айтып қалдыңыз, 18 жасқа толғанда 3000 доллар. Ол әртүрлі сарапшылардың өзіндік есептеулері. Ол одан да көп болуы мүмкін. Ең бастысы мына ұлттық қордан балаларға атты игі бастама осы бұрыннан айтылып келе жатыр ғой. Кеше конституциямызға енгіздік. Барлық байлықтар айтып жүрміз ғой, 99 элементтің Менделеев таблицасында барлығы бар. Неге бұндай мүсәпір халге ұшырадық деп. Кешегі екі әлемге бөлініп кетті деп отырмыз ғой, жаңағы олигархтар әлемі, мына жақта жаңағы төменде берді, мына жақ ұлғая. Иә, мына жақ қарапайым халықтың жаңағы күнкөріс жағдайы төмендеп осындай жағдайға жетудіңіздің несі реті осыған келді. Кеше қаңтар оқиғасының төңірегіндегі де негізгі талаптар осы болды. Енді кешегі жолдауда 18 жасқа дейін ол алынбайды. Жаңағы инвестициялық табыстың жартысынан көбі ұлттық қордағы балалардың арнаулы ашылған есеп шоттарына аударылып отырады. Және де тек екі бағытта ғана жұмсай алады, одан кейін 18-ге толғаннан кейін. Жаңағы өздерінің болашақ білім алуына, екінші тұрғын үймен қамтамасыз етуіне. Ал ол жаңа 3000 доллар әркімнің жаңа пайым есептеулерін барлығын бірдей сондай бір негізге алудың қажеті жоқ. Егер де біздің экономикамыз бұдан әрі дамып өзінің жаңа діттеген несіне, деңгейіне жететін болса, кіріс көздер көбейетін болса, ол процесс ары қарай жалғаса береді. Ең бастысы осы жүйе қалыптасса, бұл әрине бәріміздің де көңілімізге де келешегімізге де үлкен бір сенім, жақсылықтың нышанын ұялатады деп есептеймін. Енді Нұрбек мырза, дәл осындай тамаша жүрекке жылу ұялататын сөздермен енді бүгінгі біздің тікелей эфирімізді, яғни сұхбатымызды тәмамдасақ, енді бізде тікелей эфир болғандықтан уақыт аз. Сол себепті студиямызға келіп өзіңіздің жеке пікіріңізді білдіріп көрерменге бөліскеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Осы бір бастама өзіңіз айтқандай тек әрмен қарай ұлғая берсін, цифрлар өсе берсін, еселене берсін. Бастысы бізді көріп отырған көк жәшіктің ар жағындағы барша тұрғындар жарқын, яғни кемелі
zor memlekette, yani egemen Qazaqstanda tek şattıkta mäz bolup ömür sürüwine gana ketsin deyimiz. Endi kımbatlı көрермен, studiyamızda konakta bolgan Qazaqstan Respublikası Parlamenti Majlisinin deputatı Nurlubek Ojayev Mırza bir minuttan keyin Ulttuk Arna Таң Шолпан әрмен қарай жұмысын жалғастырады. Әзірге үзіліс.